АКШ пен Ресей және Венгрия НАТО альянсмен байланыс орнатуға ұмтылған Украинаны қолдамайды деп жазады CNN. Өткен аптада Будапештке барған Ресей президенті Владимир Путинге венгр премьері Виктор Орбан сыйлық дайындап қойыпты. Бірлескен баспасөз мәслихатына бірнеше сағат қалғанда Венгрия Украинадағы НАТО елшілерінің бірлескен декларациясына вето қойды. Декларацияда Украинадағы венгрлердің құқығы ескерілмегені осы қарсылыққа себеп болғаны жазылды деп жазады басылым. Будапешт пен Киевтің бір-біріне қырын қарағанына біраз уақыттың жүзі болды. Әзірге екі жақта оңайлықпен берілер емес деп жазады CNN. Украина билігі Будапештті ішкі істерге араласқаны үшін айыптайды. Осылай қарымта қайтарған Венгрияның ветосы альянспен тығыз байланыс орнатпақ болған Украинаның жолын кесті. Петр Порошенко билік басына келген кезде Украинаның НАТО-мен қарым-қатынасы нығая түсті. Одан кейін одаққа көшудің стратегиялық бағыты да конституцияда бекітілді. Бірақ бұл бастама ниеттестік түріндегі декларациядан әріге аспай ғой. Президент болып сайланған Владимир Зеленский де қоғамның НАТО мүшелігіне қатысты пікірі түрліше болғанына қарамастан осы ұстанымға берік екендігін мәлімдеді. Былтыр 42 айында украиндықтардың 40% альянсқа кіруді жақтаса, 36% Украинаның бейтарап болғанын қалапты. Грузиндық хачапури индексі бұрын соңды болмаған деңгейге жетті. Бұл көрсеткіш америкалық Big Mac индексінің немесе ресейлік борщ индексінің баламасы саналады. Қазір бұл елдің ұлттық валютасы құнсызданып барады. Бейресми түрде бұл көрсеткіштер валюта бағамының индикаторы ретінде қолданылады. Бұл индекс биылғы мамыр айынан бастап көтеріле бастады, ал қазан айында жағдай күрт өзгерді. Осылайша хачапуриді әзірлеу құны 3.9 лариге жетіп, жылдық көрсеткішпен алғанда 8.6%-ке өсті деп жазады басылым. Индекс осы хачапуриді пісіруге қолданылатын ұн, ірімшік, сүт, жұмыртқа мен ашытқы және газ бен электр қуатының бағасы негізінде түзіледі. Әлемдік симметрияға мұқият назар аударып, белгілі бір жасырын заңдылықтардың бар екенін анықтауға болады. Физиктер осы арқылы уақыттың әу бастағы құпиясын ашуға болатынын айтады деп жазады Quantum Magazine. Ерте кездегі экожүйені қайта қалпына келтіру үшін палеонтологтар тау жыныстарын бір-бірлеп зерттеу тәсілдерін қолданады. Ғаламның тарихына көз жүгірткен космологтар да дәл осы тәсілге жүгінеді екен. Басылымның жазуынша, ғарыш өзара тығыз байланысты нысандар жұбымен толықтырылған. Бұлар бір-бірінен түрлі қашықтықта орналасқан ыстық нүктелер мен галактикалар жобы. Осыдан 4 жыл бұрын бір топ ғалым тың жаңалық ашып, ғаламдағы симметрия корреляциясының бір түрі екендігін анықтады. Биыл жазда соңғы нұсқасы жарық көрген Аркани Хамед пен үш қосалқы автор бірігіп жазған еңбектің бұл саладағы үлесі сүбелі. Космологиялық тарихтың уақытша нұсқасы елес түрінде көрінуі мүмкін. Осылайша уақытты базалық симметриялардан туындайды. Ғаламның кеңістікті корреляциясынан пайда болатын өлшем секілді голограмма ретінде қарастыруға болады, дейді Аркани Хамед. Ғалым осы тұжырым арқылы уақыттың қалай басталып, қалай аяқталатынын түсіндіруге болатынына сенімді. Алтаги Сансайгер жыбырлаған жәндік атаулының жер бетінен жойылып бара жатқанына алаңдаулы. Басылым мұның себебі біз ойлағаннан да ауқымды екендігін жазады. Соңғы 10 жылдың өзінде әлемдегі жәндіктердің барлық түрінің 3-тен 1-і жойылып кеткен. Швейцариялық орман, қар мен ландшафты зерттейтін ғылыми зерттеу институты мен Берн университетінің ғалымдары осылай деп дабыл қағып отыр. Олар 2008 жылдан 2017 жыл аралығындағы деректерді зерттеген. Ғалымдар Германияның 300 ауданынан миллионға тарта жәндікті жинапты. Осылайша жәндіктердің сирек кездесетін түрі үштік-үйлі жойылып кеткен анықталған. Жайылымдарда табылған түрлердің саны 34%-ке азайған. Бұл аумақты мекендейтін жәндіктер өздеріне қауіп төндіргендерден бас сауғалап алысқа ұзай алмайды. Аумақты игеру жұмысы неғұрлым қарқынды болған сайын олардың жағдайы нашарлап барады деп жазады автор. Орман тоғайлардағы жәндіктердің көлемі 36%-ке азайып кеткен. Зерттеушілер қылқан жапырақты ормандар мен қорықтарда тіршілік ететін жәндіктердің жойылып бара жатқанын анықтады. Енді ғалымдар бұл өзгеріске ауыл шаруашылығы алқабының кеңеюінің немесе орман тоғайлардағы тіршілік жағдайының қаншалықты қатысы бар екендігін анықтауы тиіс.